Тұрғындар қала ішінде жолаушылар тасымалымен айналысатын жеке кәсіпкерлердің жұмысына шағымдануда. 2, 21, 9 және 26 бағыттары бойынша қатынайтын шағын автобус жүргізушілері өз ісіне салғырт қарап, кестеге сай жүрмейтін көрінеді. Салдарынан таңертең және кешқұрым уақытта қоғамдық көліктер адамға лық толып, ішінде ине шаншар жер қалмайды дейді тұрғындар. Шағымданушылардың біздің арнамызға хабарласқан еді. Мән-жайды тілшіміз анықтап көрді. Өңірімізге қар түсіп, күн суытқалы петропавлдықтардың жолаушылар тасымалымен айналысатын кәсіпкерлердің жұмысына шағымы көбейіп кетті. Тұрғындардың бірі 9-26 және 2-21 бағыт бойынша қатынайтын шағын автобустар кестеге сай жүрмейді десе, енді бір аталған қоғамдық көліктердің іші тар, әрі кір деген шағымдарын айтуда. Жолаушылар осындай ыңғайсыздықтарға әсіресе таңертең және кешке тап болатын көрінеді. Әсіресе бензинстрой кентіндегі қоғамдық көліктердің қызметіне жүгінетін жерлестеріміздің шағымы шаш етектен. Почти брая контроль парганы ворамыз. Бірін су, бірін өрмеге, лазым бітте балабаз кебірін жылаватады, бірін-бірін қысылып. Сол қиында болыпты кісені, жұмыс уақыты. 26-ші маршрут пен 9-ші маршруттың қимыл қозғалысы өте нашар деп айталам. Себебі онда кісілер адамдарды бір-бірін итереді. Кішкентай балаларды да қарамайды, үлкен кісілер итеріп, әсіресе таңертеңгі уақытта кісі толық-толы болады. И, например, болатын болады, кедейінада автобусқа тоқтайды да, тоспай адамды жауап есікті кетіп қалатын уақыттар бар. Я жду двойку. Екінші автобуста 15 минуттан артық уақыт тосып қаламыз. Оған қоса қоғамдық көлік 20 минутсыз 9-да қозғалысын тоқтап, кезекші көліктер бензинстрой кентіне жүрмейді. Артынан такси жалдап жетуге мәжбүрміз. Осы толассыз шағымдар бойынша біз облыстық автокөлік одағы қауымдастығының төрайымынан түсініктеме алдық. Галина Семенова бұл ыңғайсыздықтың бірнеше себебін алға тартты. Біз 9-ші, 26-ші және 2-ші, 21-ші бағыт бойынша қатынайтын шағын автобустар кестеден кешігіп жатқан жасырмаймыз. Қазір олқылықты жоюға тырысудамыз. Жолаушылар тасымалымен айналысатын кәсіпкерлердің жұмысын сынға алып, оларға ескерту жасадық. Оған қоса қазір шағын автобустардың біразы жазға жанар жағармаймен жүреді. Ол кешке салқын түскенде қатып қалатын көрінеді. Бұдан бөлек тағы бірнеше қоғамды көлік бағыттарға шығарылмай келеді. Қауымдастық жақында жолаушыларды тасымалдауға құқық беретін байқауға қатысуға дайындалып жатыр. Соған байланысты резервте көліктерді қала көшелерінен шығармай, оларды көрмеге дайындаудамыз. Яғни іші сыртын әсем деп жатырмыз. Бүгінде Петропавлда жолаушыларды тасымалдаумен 9 компания айналысады. Олар 40 автобус бағыты бойынша рейске күнделікті 300 көлік шығарады. Берік Қасен, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.